Мне позвольте быстро представить вам бойцов. Боец в синем углу ринга. Рост 172 сантиметра. Ему 24 года. Он провел 4 поединка и во всех одержал победы. Мастер спорта по боксу. Чемпион Северо-Подмосковья по ММА. Чемпион Ташкента по ММА. Представляет клуб «Акбар» Таджикистан. Душанбе Сайджах Ризи Мата. Алгендоның қарсыласы қызыл бұрышта в красном углу октагона. Ему 26 лет. Рост 171 сантиметр. Провел 5 поединков и во всех одержал победы. Чемпион Лиги Легион ФС. Призер ИЭЮ по боевому самбо. Победитель турнира Fight Riot представляет клуб Легион. Представитель Узбекистана Мураджан Кадыров. Өздеріңізге белгілі құрмет көрермендер, осы Қазақстанның атынан қазір UFC турнирге шақыртылған екі спортшымызда ресейлік промоушендердің өкілдері ғой, мысалға Жалғас Жұмағұлов өздеріңізге белгілі Fight Nights Global турнирінде чемпион атанған, Шавкат Рахмонов M1 Challenge турнирінің чемпионы есебінде осындай мәртебеге қол жеткізген. Міне, біз сіздермен қазір жекпе-жегін тамашалайтын тәжік жігіті Сайджах Рузи Матов пен өзбекстандық Мураджан Қадыров та дәл осы біздің отандастарымыз секілді ресейлік промоушендерде бақ сынап жүрген спортшылар. Бірақ та қазірше сол ресейдегі белді промоушендердің айталық үздіктерінің қатарына қосыла қоймаған екен. Мүмкін осы Түркістан қаласындағы Алаш Прайд Гран-при бұл жігіттердің үлкен промоушендерге шақыртылуына себеп болатын шығар. Қызыл бұрышта Мураджан Қадыров, ал көк бұрышта Сайджах Рузи Матов. Екеуі де күрестің шеберлер, сондықтан да бүгінгі жекпе-жекте біз ауырту әдісінің куәсі болып қалуымыз тағы да мүмкін. Итак, начался первый раунд, 30 секунд с начала поединка. Недолго думая, буквально сразу же бросился в ноги Мураджан Кадыров. Напомню, что оба бойца не имеют поражений в своем рекорде. И пока что работает в позиции сверху сейчас, в позиции диагонального контроля. Наносит удары, но стоит отметить, что Дарим Джакаев может поднять любым бойцом в стойку, если посчитает, что идет пассивная работа в партере. Да, не сладко сейчас приходится Сайджаху Рузиматову, бойцу из Таджикистана, как его представили. Но мы видим сейчас на авторитетном сайте shadok.com, что хорошая сейчас попытка проведения была со стороны бойца из красного угла, Мураджана Кадырова, провести удушающий прием. Но передумал он и сейчас прижимает сейчас к сетке своего соперника Сайджах и... Очень здорово пробил сейчас коленом в корпус. Итак, как я уже говорил, по данным с авторитетного портала shadok.com, оба бойца числятся как бойцы, представляющие Российскую Федерацию, но при этом все-таки все мы прекрасно понимаем, что по этнической принадлежности они далеко не русские бойцы. И закономерно, конечно же, их объявить как бойцов из Таджикистана и Узбекистана, учитывая статус, безусловно, пояса чемпиона Ладж Прайда, чемпиона Средней Азии по версии Алаш Прайда. Да, конечно же, опыта очень много у двух бойцов. Если мы говорим о Сайджахе Рузиматове, то 4 победы подряд, 4-0 его профессиональный рекорд. И попытка проведения тейкдауна очень здорово сейчас работает коленями в клинче. И подхватывает ногу, и тейкдаун проводит сейчас Сайджах. Так вот, по поводу Рузиматова, то 4 победы в активе этого бойца, 2 победы нокаутом и 2 победы болевым приемом. Что же касается Мураджана Кадырова, то у этого бойца 5 побед, 3 победы нокаутом и 2 победы болевым приемом. Ни один из этих поединков, ни у одного, ни другого бойца не доходили до конца намеченного раунда. Так что оба бойца любят заканчивать бои досрочно. Учитывая тот факт, что у нас 2 раунда по 5 минут, думаю, что... Нас ждет либо нокаут, либо
либо болевой прием. Более того, оба бойца, я так понимаю, не выступали в этой весовой категории. Если мы говорим о Мураджане Кадирове, то он боец полулегкой весовой категории, это 65 килограммов. А вот Саидшо Хрузиматов также числится бойцом полулегкой весовой категории. Нет, даже легкой весовой категории. Так что, скажем так, что сегодня дебют у этих парней в этом дивизионе. Остается 90 секунд до окончания первого раунда. И пока что боец синего угла Саидшо Хрузиматов делает все правильно. Вяжет своего соперника в партере, работает сверху, наносит удары. Нужно показывать сейчас активность. Да, безусловно, есть, конечно же, и плюс, и минус участия спортсменов в гран-при. Самый большой плюс – это тот факт, что вы проводите за один вечер три поединка. И в случае, если вы три поединка одерживаете и победу, вы можете приплеснуть. Очень здорово сейчас, опасный момент, попытка проведения треугольника со стороны Мураджана Рузиматова. И... нет, выходит из этой опасной для себя ситуации Саидшо. Как я уже говорил, есть, конечно же, большие плюсы, что вы можете провести три поединка подряд и улучшить свой рекорд. Ну и минусы, конечно же, есть. Придется проводить три поединка за один вечер. 30 секунд до окончания раунда. Лоу-кик со стороны Мураджана Кадирова. Очень здорово попадает. Сейчас, кажется, в нокдауне находится Кадиров. И удар ногой с разворота в корпус. Точно. Пришелся удар в цель. 10 секунд до окончания первого раунда. Забирает спину, но думаю, что времени не останется провести удушающий прием. Тем не менее, пытается. И заканчивается первый раунд. Сонымен, төртінші жұп гран-придің өткізу ережесіне біз тоқталып өттік. Әр жекпе-жек әрқайсы 5 минуттан тұратын 2 раундтан құралған. Және сіздердің назарларыңызға қазір осы жекпе-жектің ең қызық сәттерін қайталап көруге ұсынамыз. Жалпы бірінші раунд туралы не айтуға болады? Бірінші раундта Саидшо Хрузиматов өте жақсы шабуылдады және қарсыласына бірнеше дәл соққысын өткізе алды. Біздің байқауымызша тіпті Мұражан Қадыров нокдаунда болған секілді. Бірақ аралас жекпе-жекте өздеріңізге белгілі нокдаун тек төрешілердің есеп қағазында ғана ескертіледі. Бұл жерде төреші есеп ашпайды. Сондықтан да Мұражан Қадыровқа бұрыштан бұрышқа қашып жүріп әйтеуір есін жинап алу маңызды еді. Иә, Саидшо Хрузиматов та Мұраджан Қадыров та ресейлік промоушендердің өкілі екендігін айттық және екеуі де өздерінің тарихи отандары атынан сынға түскеніне қарамастан ресейліктер. Саидшо Хрузиматов Мәскеу маңында Литкарино елді мекен деді неге келген екен. Бізде бар мәліметке сүйенетін болсақ, екінші раунд. Көк бұрышта өзбек, қызыл бұрышта, кешірім өтем, керісінше көк бұрышта тәжік, ал қызыл бұрышта өзбек спортшысы. Біздің түсінгеніміз өзбек спортшысы бәрі қылқындырып әдісін жасай алмайды. Себебі бірінші раундта ауыр соққылардан кейін бұл спортшыға әлі толыққанды есін жинауға мүмкіндік аздау болып тұрған сыңайлы. Тәжік спортшысы тағы да күресте басым түсуде. Кеудің тұсынан соққы тіземен. Енді айналдырып қолды басып, тағы құлатуға тырысады. Саидшо Саидшо кешірім өтінем. Тәжік спортшысы. Тағы бір тейкдаун.
енді қарсыласын тұрғыз болуға тұрсат. Сайт жоқ. Соққы жасауға болады. Қазірше өзбектің қорғанысы әлсіз. Қазір тағы да бір айналдырып лақтыруға болады. Бұл жерде нокаут болып қалуды ықтимал. Оны әрине өзбек түсінеді. Сондықтан да мейлінше тәжіктің қолын жібермеуге тырысу қажет. Басқа амал жоқ қазір. Өзбекстандық жігіт тек қорғаныста ғана. Тәжік жігітінің дайындығы өте жақсы екені көрініп тұр. Соққылары мығым. Күреске де жақсы. Өзбек енді күресудің өз үшін қиын болатындығын түсінгеннен кейін жұдырықтасуға кіріскен. Қарсы шабуыл кезінде тіпті Мұраджан Қадыровқа қарсыласын қапсыра құшақтап құлатып алудың сәті түскен. Бірақ бұдан артықта өзбек жігітінің шамасы жетпейтін сыңайлы. Ең бастысы ту сыртына шығып кетпесе болды. Қазір тәжік жігіт үшін Мұраджанның қолын тартып, қазір ауырту әдісін жасауға тырысуда. Бірақ сайт жоқтың да Мұраджанның да күші сарқылуға жақын екендігін түсініп отырмыз. Енді ұруға болатын шығар. Жоқ. Тәжік жігітінің тәжірибелілігін көрдіңіз ғой, міне өзін қайтара шығып алды. Енді жұдырықтасуға кірісу қажет. Уақыт өте аз қалды, бірақ та біздің түсінгеніміз бұл жекпе-жекте ауырту әдісі немесе нокаутқа түсірсе ғана қарсыласын өзбек жігіті жеңіске жетеді. Ал тәжік жігіті міне қапсыра құшақтады. Қазір жоқ, өзбектің басын төмен тұқыртып соққы жаудыруға үлгер алмады. Міне тағы да бір ауыр соққы. Сол жақтан хук, бірақ өзбек жігіті бұл жолы да жығылған жоқ. Тіпті өз қарсы шабуыл жасауға тырысуда. Міне тәжік өзінің жақсы дайын екенін көрсетуде. Бірақ раунд аяғына таман күш сарқылғанына байланысты да іле жауап қайтара алмады. Тірсектен кеуіп жіберген, бірақ бұл да ешқандай пайда алып келген жоқ. Жекпе-жектің аяқталуына шамамен 25 секундтай уақыт бар, құрметті көрермен. Бұл дегеніміз, егер төрешінің шешімін күту керек болса, онда тәжік жігіті жеңіске жетеді дегенді білдіреді. Шындығын айту керек, Мұраджан екі рет күрес әдісімен қарсыласын жығып алғаны болмаса, тейкдаун жасағаны болмаса, есте қалғандай ештеңе көрсете алған жоқ. 10 секунд қалды. Түркістан қаласындағы Алаш Прайд гран-при. Сонымен жекпе-жек аяқталды. Әрине, біз өзбек жігітінің көңілін жақсы түсінеміз. Өзің секундантарымен осы октагондағы орналған жағдай туралы пікір алмасуда. Бірақ бұл спортшылар бір-бірлеріне қанша ренжісе де, жағдайдың қалай өрбігенін, дайындықта қандай олқылықтардың кеткенін жақсы түсінеді. Енді өмір мұнымен тоқталып қалмайды ғой. Бүгін қателіктер болған екен, ертеңгі сындарда осы қателіктерден сабақ шығару маңызды. Өйткені жаңылмайтын жақ болмайды, сүрінбейтін тұяқ болмайды дейді. Сондықтан да маңыздысы бүгін орын алған қателіктен қандай сабақ шығарғанында.
Сонымен төрешілерін шешімін күтейік. Құрметті қанымдары мен мырзалар, аса қадірлі спорт сүйер қауым төрешілер ұпа есептеуде. Бірнеше сәттен кейін бұл жекпе-жекте жеңіске кім жеткен білет боламыз. Е, тәжік жігіті өзінің қолын көтеруге дайын, бірақ қазірше рингтік анонсер төрешілердің шешімін көпшілікке жариялауға асығар емес. Бірақ барлығымыз жақсы түсініп отырмыз. Уважаемые дамы и господа, победу в этом поединке раздельным решением судей одержал боец в красном углу октагона Муратжан Кадыров. Біз күтпеген жағдай, тіпті біз ғана емес, өзбек жігітінің өзі күтпеген секілді, өзінің бұлай жеңіске жеткен аралас жекпе-жекте тіпті 10 минут бойы таяқ жесеңде жеңіске жететін сәттері болады екен. Осыған көзіміз жетіп отыр. Сонымен Мұратжан Қадыров бұл жекпе-жекте жеңіске жетті, құрметті көрермендер, бірақ та біз өзіміздің әңгімемізді ары қарай жалғастырамыз. Себебі тоқталуға, енді өткенді қазбалап жатуға, төрешілердің қабылдаған шешіміне өзіміздің наразылығымызды білдіруге немесе бағамызды беруге уақыт жоқ. Айта кетейік, келесі жекпе-жек бұл Учкон Идиев, тағы да бір өзбек жігіті және Фархат Жаңбыров, Қазақстан. Осы екі жігіттің арасында өтпек.